Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіз! Видеоның соңына дейін қарап, маған тіркелуді ұмытпаңыз. Бүгін өте дәмді, балалармен таласып жейтін таңғы ас әзірлейтін боламыз. Сүзбеміздің үстіне қантымызды, 2 ас қасық қаймағымызды, қаймақты йогуртпен алмастырсаңыз да болады. Үстіне қатырылған құлпынайымызды, сүтімізді құйып, жақсылап блендердің көмегімен езіп алатын боламыз. Бөлек ыдыстарға салып, үстіне әртүрлі жеміс-жидектермен ұсынсаңыз болады. Мен үстіне туралған банан салып ұсындым. Барлық керек заттардың астына описание бөліміне жазып кететін боламын. Өте дәмді шыққан, балалар таласып жеп қойды. Сіздер де жасап көріңіздер, ұнайды деген ойдамын. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздермен болған мен, Айдана.